Аблязов сотта бой көрсетпеді. Бүгін Алматыда қашқын банкирдің ісі бойынша сотта алдын ала тыңдалым басталды. Отырысқа миллиардтаған ақшаны жымқырды деген айып тағылып отырған қылмыстық топтың басты фигуранты Мұхтар Аблязов қатысқан жоқ. Айыпталып отырғандар БТА банкі басқарма төрағасының бұрынғы орынбасары және кредиттік комитеттің бұрынғы төрағасы Жақсылық Жарымбетов, банктің кредит беру бойынша бұрынғы директоры Қайрат Садықов және БТА банкінің бұрынғы басқарма төрағасы Сәдуақас Мәмеш. Согласно статье 320-й... Қылмыстық кодекстің 320-шы бап бойынша қылмыстық ісінің сотқа түскеннен кейін сот бұл істі аудан аралық мамандандырылған сотта қаралады ма, әлде істі тоқтату болмаса уақытша доғару жөнінде шешім шығарады. Процестің барлық қатысушылары басты фигурансыз отырысты жалғастыруға келісті. Айыпталушылар Мұхтар Аблязовтың мекендеген жерін білмейтінін жеткізді. Қаперде болса, соңғы 8 жыл Аблязовтың ісі бойынша тергеу жүрді. Қылмыстық іс 2224 томнан тұрады. 205 куәгер бар. Іс фигуранттары ұйымдасқан қылмыстық топ құрып, өзгенің мүлкін иемденді. Заңсыз тапқан ақшасын заңдастырмақ болды. Банк қаржысын заңсыз пайдаланды және қызметтік өкілетін асыра пайдаланды деп айыпталып отыр. Тергеу дерегі бойынша айыпталушы тарап шамамен 7,5 миллиард доллар шығын келтірген.